Мен сіздерге бүгін Аватарияға қалай тегін немесе скидкамен кіруге болатынын көрсетемін, соның жолдарын көрсететін боламын. Ол үшін сіздер App Store'да немесе Play Market'тен Аватарияның приложениесін скачать етіп, тіркеліп аласыздар өздеріңіздің номерлеріңізбен. Потом тіркеліп болғаннан кейін, міне, мына астында «Игра» деген тұр ғой, сол жерге басасыздар. Тек ойын ойнап, сұрақтарға жауап беру арқылы сіздер скидка немесе вообще стопроцентный скидканы ұтып алуларыңыз мүмкін. Мен өзім солай кіргіздім балдарды. Мінекей, сіздерде мына жерде кристалл болады ғой. Просто скачать еткендеріңіз үшін сіздерге кристалл береді немесе бұрыннан Аватарияға барып жүрген болсаңыздар, сіздерде уже накопленный кристаллдар болуы мүмкін. Көру керек оны, регистрация жасаған кезде өздеріңіз көресіздер. Сөйтіп, мына жерде «Дошкольники» деген тұр, басасыздар. Қазір загрузка. А, міне, вот, мен 25 проценттік скидканы ұтып алғанмын. Бұл жерде, мінекей, уже көрінбейді деп ойлаймын. Ну, осы «Дошкольники» деген жерді бассаңыздар, сіздерге мынандай төрт бұрышты окошко шығады. Қазір мына жақта ойналмағандар, осындай шығады. Осы сұрақтарды былай таңдайсыздар и пока не етсін, сұрақтарға жауап беру арқылы, міне, 100 проценттік скидканы мен ұтып алуға кішкене ғана қалды. Осыны ұтып аламын, енді ойнаймын оны. Сол сияқты, міне, мен «Дошкольникиден» 25% ұтып алғанмын. Мына жерде бірінші, төртінші класстың сұрақтарына жауап беріп, 50 проценттік скидканы ұтып алдым. Одан кейін бесінші, жетінші класстың сұрақтарына жауап беріп, 2000 теңгелік промокод ұтып алдым. Яғни бұл жерде сіздер ішінде Candy Shop деген тәттілер сататын магазиннен 2000 теңгеге затты бесплатно ала аласыздар немесе Аватарияға кіретін кезде 2000 теңгені көрсетіп, сол неден алып тастайды, билеттің бағасынан 2000 теңгені алып тастайды. Одан кейін мынау сегізінші, тоғызыншы класс деген бар. Бұл жерде, кажется, стопроцентный скидка. Мен оны әлі толық ойнаған жоқпын әлі. Аватарияға баратын кезде ойнап, ұтып алып, одан кейін барамын деп отырмын. Солай, Аватарияға барған кезде кассаға барып, осы QR-ларды көрсетесіздер. Мына астында «Показать QR» деп тұрады. Міне, осы QR-ды көрсетесіздер и сіздерден алып тастайды бағаны. И каждый раз Аватарияға барған кезде сіздерде мына жерде 1356 деп тұр ғой менде бонус, соны билеттің ақшасынан алып тастайды. И каждый раз сіздер Аватарияға барған сайын сіздерге кристалл түсіп отыратын болады. Әрбір балаға үш кристалл, ата анасына екі кристаллдар. Взрослый билетке екі кристалл, детский билетке бес кристаллдан түсіп отыратын болады. Егер сіздер ішінде аквагрим түсіретін, істететін болсаңыздар, сурет істететін болсаңыздар, екі кристалл. Міне, барлығы астына жазылып тұр. Және де барлығын ойнап болғаннан кейін мына жерде «Большой приз» деген болады. Бұл жерде будет разыгран один пакет дня рождения гранд пати, яғни сіз балаңыздың туылған күнін бесплатно Аватарияда жасауға мүмкіндік ұтып ала алады екенсіздер, розыгрышқа қатыса аласыздар. Солай, ал сәттілік көріңіздер. А, және де сіз егер де біреуге осы Аватарияның ссылкасын жіберіп, ол адам сол Аватарияның ссылкасын скачать ететін болса, сіздерге және де ссылканы жіберген адамға 500 бонус түсетін болады. Сіздерге промокод қалдырып қоямын. Егер де менің промокодымды жазатын болсаңыздар, сіздерге счеттарыңызға 500 бонус түсетін болады. Егер де сіздерге видео пайдалы болса, комментарий жазып, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер.